Биылдан бастап мектепке дейінгі білім беру ұйымдары жаңартылған білім беру мазмұнына көшті. Төрт командель негізі бойынша педагогтар жүйелі жұмыс жасауда. Осының негізінде мектепке дейінгі ұйым мен отбасының бірлескен ынтымақтастығын дамытуға басымдық берілуі қажет. Сыр Шуағы балабақшасында қос тарап байланысының нәтижелі жұмыстары көрсетілді. 280 бала тәрбиеленіп отырған Сыр Шуағы балабақшасы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша қызмет етіп отырған мектепке дейінгі мекемелердің бірі. Мұнда баланы дамытуға қажетті жаңа методикалар тиімді қолданыста. Интеллекті мойындары тәрбиеленушілердің логикасына оң әсер етуде. Ал мына зерттеуші балғындар тәрбиеші мен ата-аналардың көмегімен физикалық сынақ өткізуде. Мұздың үстіне ыстық су құю арқылы будың қандай күйге түсетінін көріп, оны өздері зерттеуге мүмкіндік алды. Жалпы балабақшада ата-анамен байланысты нығайтуға арналған шаралар жиі ұйымдастырылады. Ата-анаменен балабақшаның міндеті мүддесі бір, мақсаты да бір. Енді қазіргі біз бірлесе отырып, міндетті түрде балаларымызды әр балаға біз бойындағы бүкіл құндылықтарды дамытып, бәсекеге сай, заманауи талапқа сай, бәсекеге қабілетті етіп, тілін, өзінің бүкіл салт-дәстүрін, мәдениетін құрметтейтін, қастерлейтін ұрпақ тәрбиелеу. Сыр Шуағы балабақшасында өткен шарада балабақша мен отбасы ынтымақтастығын нығайту арқылы қандай нәтижеге қол жеткізуге болатыны көрсетілді. Шараның ерекшелігі облыс балабақшаларының меңгеруші әдіскерлерімен қоса мұнда бірқатар аудандар мен қаладан ата-аналар қауымы да қатысты. Семинарда мектепке дейінгі ұйымның ата-аналары жасаған бұйымдар көрмесі таныстырылды. Бүгінгі жиынның ерекшелігі Қазақстан Республикасы бойынша қазан айында менің отбасым деген өтпелі тақырыпта жұмыс жүргізіліп жатыр. Яғни осы қазан айы көлемінде балабақша педагогтары отбасы құндылықтарын насихаттайтын болады. Сондықтан да осы жұмыстар бүгін семинар барысында бағдарламаға сәйкес көрсетіледі. Семинарда жаңартылған білім беру мазмұны бойынша жүргізілген оқу іс-әрекеті көрсетілді. Жиын педагогтар еңбектеріне серпін, ата-ана қиялына шабыт үстеді. Сыр Шуағы балабақшасының ата-аналармен бірлесіп жасаған жұмыстарын көріп өте риза болып отырмын. Және де балаларға осы үйрететін дидактикалық өте көп материалдар ата-анамен байланыстырып жасалған дүниелер өте көп екен. Және де жаңартылған бағдарламамен жақсы жұмыс жасайтыны балабақшаның осындай көрнекіліктерінен көрініп тұр. Айта кеткен жөн, педагогикалық шеберлік орталығында жаңартылған білім беру бойынша 140 мектеп алды даярлық сыныбы педагогы, 243 тәрбиеші кәсіби білімін жетілдірді. Демек, жаңашылдыққа ұмтылған педагог қауымы саналы ұрпақ тәрбиелеуде тың әрі тиімді тәжірибесін ұсынбақ. Шолпан Исабекова, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.